перзент өмір жарасығы. Ертеңгі күнгі дауамшыларымыз. Олар күлсе әлем жайнап сала береді. Ассаламу алейкум. Қарақалпақстан ана дияр атамасындағы телекөрсетуіміздің нәубеттегі саны эфирде. Біз бүгінгі көрсетуімізді балалық хақында бейжен бастап атырғанымыз жоқ. Өйткені біздің әр біріміздің жақсы һәм ұлы ниеттеріміздің балалықтан басанғалығын бір есеп көрейік достар. Қандай жағымлы һәм сағынышлы. Перзенттердің қуанышы. Әр дайым ата-ананың бақыты, мәртебесі есепланады. Әлеми зерттеулердің тасдиқтауынша, инсан өз өмірі дауамындағы 70% информацияны әйіне 5 жасына шекем алып болатығыны мәлім етілген. Сондықтан да бала өмір гүлі. Оларға кішкене уақыттан басабақ шын мәнісінде тәрбие беріп, алға ұмтылдырсақ, саламат болып өсуіне жетерлі мүмкіндік жаратсақ қана, ертеңгі айдын келешегімізге бек кем тикар салған боламыз. Мемлекетіміз басшысының жас нәрестелеріміздің де тәлім тәрбиесіне саламат әулет болып қалыптасуына қаратып отырған дұғат ытыбары сөзімізге дәлел бола алады. Сыр емес жақын жылларға дейін мектепке шекемге білімлендіру тарауына болған мүнәсебет әдейі төмелеп кеткенліктен бұл саланың жұмыстарын қайта жаңландыруды дәуірдің өзі талап етті. Топланып қалған машқалалардың өзі бұл тараудың ытыбардан шетте қалып келатырғанын анық көрсетті. Әлбетте, неше 10 жылдар дауамында өз шешімін күткен мәселелерді тұрақлы һәм ізбес шешу талабын қойды. Һәм бұл салаға ендігіден былай жаңа ұтымды ұсыларды да кең қолдануға, реформалауға әһмиет берілді. Осы жерде айта кететұғын және бір жағдай. Дерлік әр жылы үлкеміздің барлық район менен қалалары кесімінде басқыш мектепке шекемге білімлендіру шөркемлерін қайта реконструкциядан шығаруға, жаңадан салуға мемлекет тарапынан үлкен ытыбар қаратылуы жүзікке қас қойғандай уақия болды. Бұл жұмыстардың талапқа сай һәм сапалы жүргізілуінде Өзбекстан Республикасы мектепке шекемге білімлендіру министрлігі жанындағы инфраструктураны рауаждандыру бойынша инженеринг компаниясы, мемлекеттік унитар қарханасы, Қарақалпақстан Республикасы филиалы жәмәті менен қатар бірнеше құрылыс шөркемлерінің қатынасуында көлемді істердің орланып кеатырғалығын білеміз. Айтып өткен орлы, президентіміздің 2020 жыл 28 декабрьдегі 2021-2023 жылдарда Өзбекстан Республикасының социалдық һәм есеп шығару инфрасистемасын рауаждандырудың іс-әрекеттері хақындағы 49-36 саны қарары тикарында республикамыз көлемінде биылғы 2021 жыл дауамында мектепке шекемге білімлендіру шөркемлері бойынша инвестиция бағдарламасы тикарында жәмі 13 орындағы мекемелерде сонан 2-і жаңадан һәм 11-і реконструкцияға түсіріліп, оған жәмі 43 миллиард 672 миллион сомлық қаржы ажыратылды. Бүгінгі күнде республикамыздың арқасында жайласқан белгілі райондардың бірі Шымбай районы көлемінде де бір қатар нәтижелі істердің әмелге асырып атырғалығын аңлауымызға болады. Сіз көріп тұрған видео көріністер район орайындағы биылғы жылда жаңадан салынып, пайдалану дәрежесіне жетіп қалған 19-шы салы мектепке шекемге білімлендіру шөркемлерінің бірінен түсірілді. Өзбекстан Республикасы президентінің 2020 жыл 11 ноябрьдегі 2020-2023 жылдардағы Қарақалпақстан Республикасының комплекс социалдық-экономикалық рауаждандыру іс-әрекеті тикарында президент қарарының 48-89 салы қарар тикарында біздің Бердақ мақам қаралар жиында жайласқан 19 салы мектепке шекемге білімлендіру шөркеміз 90 орынға мөлшерленген болып, Сәуір фирмасы тарапынан 99% есабында ремонт жұмыстары біту қарсында тұрды. Бұрынғы біздің шөлкеміз 90 орынға мөлшерленген болып, көне тозып жетуіне байланысты һәм масластырылған бақша болуына қарамастан, ол жерде 12 педагог қызметкер халыққа қызмет етіп атыр едік. Ол жерде де қолайлы шариятылар біраз қиыншылықтарға ұшырар едік, балаларымыздың сыпатлы тәлім тәрбие алулары үшін орайларда шыны олар сілегенде байрам ертеклерін шөлкеместіргенімізде біраз қиыншылықтар болып өтетін еді. Міне бүгін районымызда үлкен жаңалық, біздердің 19 салы мектепке шекемге білімлендіру шөлкемізде таза ымарат біту арапасында тұр. Бұл үшін Өзбекстан Республикасы мектепке шекемге білімлендіру министрлігіне, Қарақалпақстан Республикасы мектепке шекемге білімлендіру министрліктеріне һәм де бәрше басшы ұйымларға өз мінетаршылығымды білдірген болар едім. Бұл ұмараттың бітуіне көбінесе ата-аналарымыз, балажаларымыз һәм де өзлерімізде көп қуанып жатырмыз. Құдай қаласа келешек әулетті тәлім тәрбие беруде, мектепке сыпатлы тәлім тәрбие беруде өз күш-жігерімізді аянбай қызмет етеміз деген үміттеміз.
Бұл таза заманауи имаратымыз 120 орынға мөлшерленген болып есапланады. Бұл жерде хәме қолайлы шарт-шарайатлар жаратылған, таза барлық талапларға жауап береді. Кең, жақты, үлкен орайларда архайын еркін жұмыс істей алады балажаларымыз. Асханаларымыздан бірқанша кейінгі заманауи типте құрылған балаларымыздың топар бөлмелерінде сабақлық шынуларын, ойынларын ойнап болған соң төменде асханамыз бар, сол жерге шығып, сол жерде ауқатланады. Әм іште ысы су, жылы су, канализациялар, аристон, әме кейінгі заманға сай тәрізде құрылған ымаратымыз. Бұл жақларынан да көп біздерге пайда береді балаларымыздың жақсы тәлім тәрбие алу үшін, тәрбиеланулары үшін. Қазіргі күнде бұл сыртқы бастырма, яғни балаларымыз үшін төрт топар ма, төрт топарға арналған төрт навестілеріміз бар. Бұның ішінде білейлікте ертеліклер сахналастырылған, көргізбелі құралларменен ішілер ісленген, жақсы талапқа жауап береді. Балаларымыздың еркін ойнаулары үшін жазмайданшаларында ойыншық инвентарлары, ойын инвентарлары, оларды қазіргі күнде құрылып істелініп атырды. Құда қалесе енді кейінгі уақытта алдағы режиміз бір бақ жарату, миуе егілерді көбейту, балаларымыздың саяда жақсы ойнау үшін гүллерді егу, балаларымыздың еркін жұмыс, табиетті еркін жұмыс істеулер үшін келешектегі режелерімізді құда қалесе дүзіп, өз алдымызға мақсат етіп қойып атырмыз қазіргі күнде. Келешектегі алдыма қойған бір ниетім бар еді. Бір таза имаратқа барсам, бірінші нәубетте Шымбай районы бес қаланың бірі дейді ғой, яғни Шымбайға келген уақытта білейлікті көреміз көбінесе. Соны кішігірім жастағы кішкене балаларымыздан бастап олардың рухына сіңдіріп бару мақсатында үлкенімді құда қалесе келешекте мүлли бақша ету ниетім бар. Қазіргі күнде біздерге Фархат атлы суретші ұстаз ағамыз көп бұл суретлерді істеуге жәрдем беріп жатыр. Қазіргі уақытта азғана еле толық істелінбеген жерлері бар, олардан еле толықтырып барамыз құда қалесе. Қар үйлерді, тапшанлар, білейлікті өз алдына рухилық мүйешлерін жаратамыз. Кейіннен біздер әрбір топарларда өзлеріміздің мемлекеттік талаптар тикарында һәм дәстүрлі қадем тикарында орайлар шүлкілместірілген, сол орайларды да ішінде суретлер тикарында, образлар, ойлар тикарында шүлкілместіріп алып барамыз. Олардан ережелестіріп қойыпыз. Тикарынан 90 орынға мөлшерленген бұл заманауи балалар бақшасының құрылыс реконструкция жұмыстарына 60-қа жақын ісшілер қатынасқан болып, құрылыс шөркемі басшылары бұл тәрбие мекемесін заманауи архитектуралық жойбар тикарында екі қабаттан ібарат етіп, өз міндетінен бұрын тапсыруға ерісіп атырғалдығы мақан тұрғынларын үлкен қуанышқа бөлеп атыр. Себебі осы тәлім тәрбие мекемесінің құрылысын жүргізген қарқана жәмәтінің өзеріне жетерлі механизм һәм техникалары жұмыс басынан өз уақытында жәмлестіріліп, қысқа уақыт ішінде объекттің сапалы шығуында белсенділік көрсетті. Бұл Шымбай районында жайласылған нөмірі 19 салды мектеп кешегімгі білімлендіру шөлкемі 120 орынға арналған болып, біз бұйыртпашы компанияменен пудратшы ташқылат чіпі сәуірменен ұлыма мұғдар 3 миллиард 408 миллион сомлық құрылыс монтаж реконструкция монтаж жұмысларына пұл ажыратылып шартнама түзілді. Шартнаманың мүддеті 2021 жылдың 11 декабр айына, бірақ қазірде бұл объектімізде құрылыс монтаж жұмыслары 99% өз жұмысын болынды. Соның менен бірге біз бұл объекті мүддетінен бір ай бұрын тапсыру арапасында тұрмыз. Бізде мына Қарабастан республикасының Бозатау районында, Еліқала районында, Беруни, Амудария, Хожелі, Тақатаж, оның менен қосқан және бірнеше районларда осындай құрылыс монтаж реконструкция жұмыстары алып барылып жатыр. Қазіргі уақытта мектепке шекенгі білімлендіру тарауларында бірден-бір мемлекеттік саясаттың істеп шығылуы, ам оны әмелге асыру, алдыңғы сырттер тәжірибелерінен келіп шығып, перзенттеріміздің әр тәрепілеме интеллектуал, ақылы, рухи һәм физикалық рауажлануы үшін шариатларды ізбес түрде жарату істерін жүргізу нәзірде тұтылған екен, бұл ғамқорлықлар жақын уақыттарда өзің жемісін берері анық. Шымбай районымызда педагогтарда 19 саны мектеп ішінің білімлендіруші үлкеніміз 120 орынлық қылып инвестиция дәстүріне кіртілді. Әзірде 99% біткерілді. Тапсыру алдында мүддетінен бұрын біткеруге тырысып атырыпты. 2021-де әзір құрметті президентіміздің 48-89 қарары бойынша Қамсар қапыжыда болыс ауылында 90 орынлық құрылыс жұмыстары кетіп атырыпты. Мақсатымыз балаларды тәрбиесіне, ой өрісіне сондай жақсы мектеп ішінің білімлендіру шөркемелерін құрып біткеру ережеде бар.
тәлімді тәрбиядан, тәрбияны болса, тәлімнен ажырат болмайды деген шығыстың терең философиясына сүйенер болсақ, мектепке шекемгі жастағы балалардың санасына дәстүрлі білім көнікпелерін сіңдіру, оларға дұрыс һәм анық бағдар беру осындай ұлы дәрігерлерден басланады. Қазіргі уақытта Шымбай районы мысалынан да көптеген нәтижелі істердің қолға алынып атырғалығын аңлау мүмкін. Бүгінгі күнде район бойынша жәмі 29 мемлекеттік, 5 мемлекеттік жекешеліктік тикарында, һәм де 27 шаңырақтық мемлекеттік емес мектепке шекемгі білімлендіру шөлкемлері қызмет көрсетіп келмекте. Районда жәмі мектепке шекемгі жастағы балалардың саны 9540-ты құрайтығын болса, сонан 5548 бала осы тәлім тәрбие орларына қамтылған болып, бұл 58.2%-ті құрағалығын көрсетеді. Бұл көрсеткішті жыл ақырына дейін 67%-ке жеткізу вазипасы белгіленген болып, бүгінгі күнде бірнеше мектепке шекемгі білімлендіру шөлкемлерінде соңғы құрылыс оңлау, абаданластыру жұмыстары алып барылмақта. Әлбетте, осындай 61 тәрбие һәм білімлендіру шөлкемлерінде балалардың интеллектуал білімін жетілдіру, мектепке даярлау бағдарында өз білімі һәм тәжірибесіне сүйенген өз кәсібінің пайдалары болған тәрбиеші педагоглардың білім һәм көнікпелерін еледе асыру мақсатында 518 қызметкердің көпшілігі өз қанегелігін арттыру бойынша арнаулы курстардан өткерілді. Әрбір өтіп отырған күндер өзгеше минут зауқларын өзінде жәмілеген болып, түрлі жаңалықтардың тұрмысқа енуіне себеп те болмақта. Ілгергі район орайындағы көне һәм пәскелтек, өз бауырына көпшілік балаларды қамтудың ілажі болмаған мектепке шекемгі білімлендіру шөлкемлері орнына жаңадан заманауи үлгідегі саулатлы тәрбие орларының қайтадан бой көтерулері диққатыңды өзіне тартады. Осындай шөлкемлердің бірі сыпатында 14-ші салалы тәрбие мекемесін айтпай кетуге болмайды. Біздің Шымбай районында 14-ші салы мемлекеттік мектепке шеген білімдер шөлкемінде бір үлкен, бір жақсы, бір қуаныш. Біздің мекемеміз, шөлкеміз бұрын бір кішкене ғана 90 орынға мөлшерленген, қолайластырған типтегі бір бақша еді. 2019 жылы Абат ауыл дәстүр тикарында, мемлекеттік дәстүр тикарында біздің шөлкеміз үлкен бір жаңа құрылысқа түсті. Һәм бүгінгі күнде 2020 жылы құрылыс жұмыстары бітіп, үлкен бір мекемемізді қабылладық. Һәм бұдан кейін осы мекемемізге тиесілі болған әрбір балалар тәлім тәрбиесі үшін алатұғын жиһазлар, инвентарлар һәммесі толығымен 100% мекемемізге келді. Біздер енді осы ашылу алдында тұрмыз. Бұндай бақшаны әлбетте қайсы атана болса да, қайсы кәсіптес болса да арман ететін шығар. Қалайдынам шығар. Мен өзім осы бақшада, осы шөлкемде істегеніме 26 жыл болып жатыр. Осы 26 жыл дауамында осындай бір бақшаға ерісу біздер үшін арман еді. Сондай бір әрекет жасадық. Осындай бақша болуына бір үлкен бір өзімізден бір тілектес болдық. Бүгінгі күнде 100% жақсы балалар тәлім тәрбиесі алу үшін үлкен шариатлы, үлкен 170 орынлық бүгін шөлкем балалар тәрбиесі орны бақша ашылмақта. Құда қалесе ертең амалық болса осы бақшаны ашып балаларды қабылдаймыз. Бұл жерге келеді ойлаймын, балалар қамту күшейеді. Себебі бұл бақшамыз, шөлкеміз қала ортасында жайласқан. Бізде һәме уақытта әзір ата-аналар сондай бір асығыслықпен, сондай бір сағынышпен бақшамызды күтіп отырыпты, шөлкемізді. Мен осы қалған уақытларымда, қалған жұмыс дәуірімде де осы халқымыздың балаларына сондай бір жақсы, рауажланған, әртүрлі рауажланған инсан болуына, жаңа Өзбекстанымыздың жаңа жасларын, жаңа пікірлейтін, жаңа саналы, сондай бір әртүрліме бір қандай бір жақсы бір шаққан, зерек бір мемлекетімізге, елімізге сондай бір өз біліміменен, өз тәрбиесіменен, өз іліміменен қызмет ететін балаларымызды тәрбиелеп шығуға мен өз тілектесігімді білдіремін, күш қайратымды жұмсаймын. Біздің шөлкемізде қазір бұрын 90 орлық 4 топар болса, қазіргі қайтадан жаңа құрылыс болып тікленгеннен кейін 6 топар шөлкілместірілді. Бұл біздерді қазірше 170 орынға мөлшерленіп, ені қамту жағдайы кең болады. Елім келешекте режимімізде бар. Һәр бір топарда 30 баладан бақсақ, біз халқымыздың 200-дей баласын осы ымаратта бағып тәлім тәрбие бере аламыз. 8 жоғары мағлұматлы тәрбиешім бар, 7 жәрдемші тәрбиешім бар. Бұлардың бәрі орта арнаулы мектепке шекемгі тарау тіпкерген қанегелеріміз бар.
Азыргы уақытта район көлемінде әрекет етіп жатырған бұл шөлкемелердің 2021-2022 жылдарда күзгі қысқы сынақлы дәуірлерден шығынсыз шығуын тәмелеу мақсетінде ұсындай жауапкерлі һәм маусымды істерге алдын ала пұқта таярлықтар көріп, әсіресе табиғи көк жалын жетіп бару қиын болған 11 орындағы тәрбие мекемелеріне жәмі 210 тонна көмір күбі қатты отылар жеткеріліп беріліп, оған қосымша тозуы жеткен 14 тана жылту тармақларын жаңасыменен алмастыруға ерісіп атыр. Сонымен қатар осы орларда тәрбиеланып атырған балалар үшін 24 атамадағы азығауқат өнімлері тиісі қарқана һәм фермер қожалықтарыменен өз ара шартамалар түзілген болып, осындай азығауқат өнімлердің турдан туры тәменленуі жақсы жолға қойылған. Биылғы жылда мемлекеттік инвестиция бағдарламасы шеңберінде Қарақалпақстан Республикасы министрлер кеңесінің бірден-бір бұйыртпашы қызметі инжиниринг компаниясы тарапынан де Шымбай районындағы Қамсарық ауыл қаралар жиыны аймағындағы жайласқан 11-ші салы мектепке шекемгі білімлендіру шөлкемінің жаңа құрылысына сметалық бағада 3 миллиард 181 миллион сомлық қаржы ажыратылып, құрылысты бас бөліп алып сөйші пласт профиль тақиятас құрылыс қарқанасы ағзалары тарапынан осы жылдың сентябрь айы ақырларында бұл тәрбие мекемесінің құрылысына қызғын кірісті. Балалар бақшасы 90 орындық бетон жұмыстары тамам болып, гербш орулары міне Құда қалесе жақын күндерде тамам болады. Енді қолдан келгенше әрекет етіп жатырмыз. Мен бригадамызда 10 жігіт, басқа да міне ағында бригадалар көп. Міне де бір бәрін есепласақ бір 40-тан аслан бір жігіттер істеп жатырмын. Әлбетте, өздеріңіз көріп тұрғаныңыздай, Қамсарық ауылдық қаралар жиынында халық санының артуы, қала берді үсі күнге дейін болыс ауылда әрекет етіп келген һәм әбден тозуы жетіп, жарамсыз ауқалға түскен бұрынғы балалар бақшасының ашынарлы ауқалы терең үйреніліп, бұл аймаққа тазадан тәрбие орнының жаңа ымаратын салу ұйғарылған еді. Нәтижеде көп замай құрылышлар сауапты істерге кірісіп кетті. Біздер Маңғыт қаласынан келдік, Әмірдәрия төменінен. Мінекей шу Шымбай район бонус ауылда балалар бақшасы салынып жатыр екен. Шының бірінші корпусын алдық, бір этажлы корпус. Бұл корпусты мінекей көріп тұрғаныңыздай пирамидке келіп келдік. 8 кіші ішіліп жатырмыз. Яқшы. Мінекей фирма директорларым һәммә материалды уақытында жетіріп тұрды. Жатақ жайымыз бар. Енді бұл жерде 90 орындық детсад екен. Бұның имканиеттері жүзе зор болады екен. Міне мына жерде мына бірінші корпуста бағалар нелер бар. Жуынышханалары, ашханалары һәммәсе талапқа жауап бере таған неде салынып жатырды. Апрель айына тапшырады деген режиміз бар. Биылғы жыл есабыменен Абат ауыл бағдарламасы шеңберінде райондағы Қызылөзек ауыл пұқаралар жиыны аймағында жайласқан 3-ші салы мектепке шекемгі білімлендіру шөлкеме филиалы асханасына 426 миллион сом қаржы ажыратылып, бұл ымаратта қайта реконструкция жұмыстар алып барып атырған болса, Абат мәхәлле бағдарламасы бойынша райондағы Оржап, Бақан пұқаралар жиыны аймағындағы 34-ші салы мектепке шекемгі білімлендіру шөлкеміне 2 миллиард 420 миллион сом қаржы ажыратылып, әйне күлдерде құрылыс реконструкция жұмыстары алып барылып жатыр. Сонымен қатар Қызылөзектен Шымбай районы орайына жол алар екенбіз. Бұзар асфальт жолдың шеп тәрепінде, яғни Қамсарық ауыл пұқаралар жиыны аймағында жаңадан құрылысы басталған тәрбие мекемесінің жаңадан қат көтеріп отырғаны еріксіз диққатымызды өзіне тартты. Бұл құрылысты тендер жеңімпазы болған Нөкіс құрылыс монтаж сервис қарқанасы фирмасының ағзалары сентябрь айында қолға алған болса, өткен қысқа мүддет ішінде екі қабаттан ібарат болған осы тәрбие мекемесінің жаңа ымаратының екінші қабатының гербшөру жұмыстарын толық жумақлап, төбелеріне темірбетон плиталарын жатқарып, бүгінгі күнде сыртқы диваларды сыбау күбі істерге ітібар қаратып отырғаны осы аймақтағы ауыл халқын еріксіз сүйсіндіреді. Құрылыс қарқынамыз сентябрь айының 10-ында 75 орындық балалар бақшасын басладық. Қазір мына көріп тұрғаныңыздай сыртқы жұмыстары бәрі бітіп тұрды, тек азғанда жерлер қалды. Сыбауын мына күн жылыда оныда біткереміз. Кейін іштегі жұмыстары қалды, малярка жұмыстары қалды. 65 адамдай істеп жатырмыз берді. Және керек специалистер бар, олар да келу керек. Балалар бақшамыз 3 миллиард 600 миллион тұрады. Енді қазір мына күніміз қазір жақсы, осы күннің ыстылығынан пайдаланып біз сыртын істеп жатырмыз. Енді ішке кіреміз, Құда қаласа декабрь айының ақырына тапсыруымыз керек, жаңа жылға
балаларымызға подарки есамында соғып іс қылып атырмыз оған. Қазіргі мұны салып атқан детсатымыз қазіргі ең кейінгі заманы көй талапқа жуап береді. Материалларымыз болады, әмесе жеткілікілі. Нер бұрын ой жерекен 1,5 метрдей бейкілікте көтердік. Құда қалесе енді біздік тек тапсыру біздердікі. Соғана бар күшіміз саламыз. Бүгінгі күнде Шымбай районы көлемінде жергілікті бюджет есабынан Қаракөл ауыл парлар жиыны аймағында жайласқан 25-ші салы мектепке шекемгі білімлендіру шөркемінде сметада 1 миллиард 288 миллион сом қаржы ажыратып, оның капитал оңлау құрылыс жұмыстарын Рауаж Мойнақ құрылыс фирмасы ағзалары алып барып атырған болса, оған қосымша райондағы Оржап мақам парлар жиыны аймағындағы 13-ші салы мектепке шекемгі білімлендіру шөркемінде де 601 миллион сомлық көлемдегі құрылыс оңлау жұмыстарын жеделікпен алып барып атырғандығына кеулің толады. Қазіргі уақытта район көлемінде біз сөз еткен объектлерде бірнеше құрылыс шөркемлерінің қолғүл құрылыстары уақытпенен санаспастан әрбір қолайлы күнді ғанимет біліп, өз міндетлемесіне алған ымаратларының құрылыс оңлау істеріне шынтынап кірісуі нәтижесінде бұл объектілерді өз міндеттеріне сапалы тапсырып, мәкан һәм ауыл тұрғындарының алғысларын алуға әрекет етпекте. Бірі-біріне сұлу һәм көркем тұрақжай ымараттары, мәдени-социалық объектілердің ізбезікпенен бой көтеріп атырғаны бізді қоршаған атырапымыздың және де барған сайын абадаласып, мақалаларымызға өзгеше көркемдікті бағыштап атырғалығы кеулерді өзгеше толқыландырады. Хақиқатында да инсан үшін өзі туылып өскен елінен, ана ватанынан артық байлық мәртебе болмаса керек. Сондықтан да ол қала ма, ауыл ма, бүгін олар арасында парық сезілмес дәрежеге келіп атыр. Бір сөзбен айтқанда, құяшлы үлкеміздің тыныш аспаны мұдамы ашылып тұра берсін. Құсының менен Қарақалпақстан Анадияр атамасындағы телекөрсетуіміздің нәубеттегі санын жұмақтар екенбіз. Келесі телефир сағаттарында көріскенше дейміз. Сау аман болын, әзіз достар.